Сәлем достар, бүгін сіздерге Рафаэлло тортының рецептімен бөліскім келіп тұр. Торт өте жұмсақ, нәзік әрі дәмді болып шығады. Жасалу жолы өте оңай. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Керекті ингредиенттердің құрамы описаниеде жазылып тұр. Алдымен жұмыртқамызға шым-шым тұз салып миксерлеп аламыз. Одан соң шекер қосамыз. 4-5 есе ұлғаю керек. Сүт пен сұйық майымызды құямыз. Тағы да миксерлеп аламыз. Одан әрі ванилин мен разрыхлитель саламыз. Бір-екі миксерлеп шығып, одан кейін ұнымызды саламыз. Ұнды бірден салып жібермейміз, осылай видеода көрсетілгендей ұнды екіге бөліп саламыз. Осымен тестіміз дайын. Алдын ала дайындап қойған формаға құямыз. Осылай үстелдің үстіне бір-екі рет соғып, пузырықтарын кеткенше соғып аламыз. 170 градуста қызып тұрған пеште 30-35 минут пісіріп аламыз. Піскен бисквитті суытып аламыз. Суыған соң оны формадан шығарамыз. Фольганы толықтай алып, пышақтың көмейін жан-жағын кесіп аламыз. Енді кремін дайындаймыз. Алдымен 33% сливкемізді миксерлейміз. Біздің сливкеміз салқын болу керек. Үстіне сгущенное молоко қосамыз. Тағы да миксерлеп аламыз. Одан соң ерітілген ақ шоколад құйып, тағы да миксерлеп аламыз. Сливкеміз қоюлану керек. Кокосовый стружканы қосамыз. Жақсылап миксерлеп аламыз. Осылай сливкеміз қоюлану керек. Міне біздің крем дайын. Бисквитімізді 3 бөлікке бөліп аламыз. Енді тортымызды жинаймыз. Мен осылай кальцияның көмегін қолдандым. Бисквитті пропитать етеміз. Пропитканы қалай жасаған мөлшері описаниеде жазылып тұр. Үстіне крем жағамыз. Екінші қоржынымызды саламыз. Дәл банағыдай етіп тортымызды жинап аламыз. Тортымыздың бетін жауып, холодильникке 4-5 сағатқа қойып қоямыз. Тортымызды кольцодан шығарып, осылай жан-жағын кокосовый стружкамен жауып шығамыз. Өздеріңіздің қалауыңызша әрлеуге де болады.
Мен үстіне Рафаэлло конфетін қойдым. Міне біздің тортымыз дайын. Торт өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.